Елімізде 7000-нан астам шахмат секциясы жұмыс істейді. Алдағы уақытта олардың санын кемінде 2 есе көбейтуге тиіспіз. Халықаралық шахмат федерациясының президенті Аркадий Дворковичті қабылдаған мемлекет басшысы оған осындай міндет жүктеді. Кездесуде мемлекет басшысына Астанада әлемнің 12 мықты шахматшысының басын қосқан FIDE Гран-при әйелдер сериясының бірінші кезеңінің өткізілуі туралы мәлімет берілді. Қасым Жомарт Тоқаев осындай деңгейдегі іс-шараларды өткізу еліміздегі шахмат спортының дамуына елеулі үлес қосатынын атап өтті. Бүгінде Қазақстанда шахматпен 200 мыңнан астам адам айналысады. Отандық шахматшылар халықаралық жарыстарда сәтті өнер көрсетіп жүр. Біз бұл спортты қолдауға баса мән береміз. Шахматты дамытудың жол картасы әзірленді. Мектептегі шахмат ауқымды жобасын жүзеге асыруда жоспарланып отыр, деді мемлекет басшысы.